Ассалому алейкум, қадірменді көрермен. Жетісу телеарнасын эфирінде елделен еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Өпиев. Бүгін көретіндеріңіз. Жол қауіпсіздігі басты назарда осы мақсатта тәртіп сақшылары бірқатар алдын алу іс-шараларын өткізді. Арнайы құрылғы көмегімен жол сапасын тексеру іске асырылды. Ауыздықталған тілсіз жол патрульдік полицейлер көліктегі өрттің алдын алды. Талдықорғанда синтетикалық есірткі сатушы жастар құрықталды. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Алматы облысында әкімшілік айыппұлдар арқалап, қасақана төлемей жүргендерді тәртіп сақшылары жеке сот орындаушылары мен мемлекеттік кірістер және әділет департаменттерінің өкілдерімен бірлесіп анықтауда. Олар борышкер жедел алдын алу іс-шарасын өткізді. Шараның басты мақсаты айыппұлдарды, салық міндеттемелерін, алименттерді және басқа да төлемдерді төлеуден жалтарған жүргізушілерді анықтау. Жедел алдын алу іс-шарасының алғашқы күні қамауға алу түріндегі шектеу қойылған 172 көлік тоқтатылды. Борышкерлерге қатысты жалпы сомасы 2904584 теңге болатын 154 қаулы орындалды. Айыппұл төленгені туралы 18 хабарлама берілді, деді полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасының аға инспекторы Саят Ибраимов. Құқық бұзушыларды анықтау үшін CRISPR радарлық кешендері пайдаланылды. Олар көлік ағынының ішінде әкімшілік жазалар салынған борышкерлерді жаппай таниды. Күре жол үстіндегі көлік апаттарын болдырмау үшін тәртіп сақшылары түрлі алдын алу шараларын қабылдайды. Дегенмен кейбір жол учаскелерінде жол көлік апаттары жиі тіркеледі. Осыған орай тәртіп сақшылары мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп жол учаскелерін зерделеуге кірісті. Алматы облысы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері Қазақ жол қозғалысы қауіпсіздігі ғылыми зерттеу институты жауапкершілік шектеулі серіктестігінің өкілдерімен бірлесіп, көлік апаттары жиі орын алатын жол учаскелерін арнайы құрылғылармен бақылап, жолдың сапасын тексеріп, көлік апаттарының орын алу себептерін анықтауда. Жолды бағалау жұмыстары арнайы қондырғымен жабдықталған автомобильдерде жүзеге асырылады. Мәліметтер 50-ден астам параметр бойынша әр 100 метр сайын жазылып отырады. Биыл жалпы қолданыстағы жолдарға 1694 тексеру жүргізілді. Жол жөндеу мекемелеріне тексеру барысында анықталған кемшіліктерді жою туралы 1705 нұсқама табыс етілді. Автокөлік жолдары мен жол құрылғыларын күтіп ұстау талаптарын орындамағаны үшін 218 жол мекемесі мен жауапты тұлғалары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Алматы облысы аумағында ағымдағы жылдың басынан бері жол ережесін бұзудың 145 мыңға жуық дерегі тіркелген. Жүргізушілерге 2 миллиард теңгеге жуық әкімшілік айыппұл салынған. Барлық жол қозғалыс тәртібін бұзу деректері республикалық және облыстық маңызы бар автожолдарда орнатылған бейнекамераларға тіркелген. Жолдағы бейнекамералар жүргізушілердің ұялы телефонмен сөйлесулерін, қауіпсіздік белдігін тақпағанынан бастап, барлық жол жүру ережелерін сақтамау деректерін тіркеуге алады. Алматы облысында барлығы 24 бейнетіркеу камерасы орнатылған, оның 16-сы облыс орталығының негізгі көшелерінде, қалған 8-і республикалық маңызы бар автожолдарда орнатылған. Олардың қырағы көзі тәулік бойы жол қозғалыс ережелерін сақталуын қадағалауға бағытталған. Жаңа камералар өздерін толығымен ақтады. Мемлекеттік бюджетке 776 миллион теңге кіріс әкелді. Жол жүру ережелерін камераға түскен жағдайда ол бізге бір күн ішінде түседі. Және де біз оны өңдеп, тіркеп, көлік иелеріне 10 күннің ішінде қазпоштамен жібереміз. Оны алғаннан кейін көлік иесі бір аптаның ішінде 50% төлеу мүмкіндігі бар. Және де бір айдың ішінде 100% төлеу мүмкіндігі бар. Егер төленбеген жағдайда біз оны мәжбүрлеп орындауға сот орындаушыларына жіберуге міндеттіміз. Қазіргі кезде Алматы облысы аумағында жол жүру ережелерін автоматты түрде тіркеу жүйелеріне 24 бекеті орналасқан. Оның ішінде 16-сы Талдықорған қаласында және 8-і облыс автожолдарында. Автоматты тіркеу жүйелерімен белгіленген қозғалыс жылдамдығын асыру, жол белгілерімен және таңбалармен ұйғарылған талаптарды сақтамау және де бағдаршамның тыйым салынған сигналына өту секілді жол жүру ережелері тіркеледі. Және ол бойынша айыппұл төлеу қажеттілігі туралы ұйғарымдар ресімделеді. Биыл Алматы облысында 1700-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Оның 260 дерегінде адам шығыны болды. Полицейлердің зерделеуінше орын алған жол көлік апаттарының басым бөлігі жүргізушілердің жолдағы қауіпсіздік шараларына немқұрайды қарап, жол жүру ережесін сақтамағанынан орын алған.
Статистикаға сәйкес апатқа әкеп соғатын негізгі себептер жылдамдық тәртібін сақтамау, масаң күйде көлік басқару, қозғалысының қарсы бағытына шығу. Осыған орай Алматы облысының жол сақшылары республикалық маңызы бар автожолдарда жол көлік оқиғаларын болдырмау мақсатында жұмысты күшейтуге ниетті. Бұл бағытта көліктік радарлар мен креспи кешендері пайдаланылатын болады. Биылғы жылы жүргізушілермен белгіленген жылдамдықты сақтамау нәтижесінде Алматы облысы аумағында 503 жол көлік оқиғалары тіркеліп, оларда 102 адам қаза тапты, және 848 адам дене жарақаттарын алды. Осында жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында республикалық автожолдарда креспи және автомобильдік радарларды пайдалану арқылы құқық бұзушылықтарды анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Анықталған бұзушылықтар бойынша тиісті шаралар қабылдануда. Сонымен қатар жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында бүгінгі күні облыс тұрғындары жүргізушілерден белгіленген жылдамдықты сақтауды және күннің ауа райының өзгеруіне байланысты жазғы дөңгелектерін уақытында қысқы дөңгелекке ауыстыруды және барлық жол ережелерін сақтауды сұраймын. Патрульдік полицейлер де жұмыс барысында өздерінің қырағылығымен және жауапкершілігімен көзге түсті. Ағымдағы жылдың 8-ші қарашасы күні түсте 249-ші борт құрамында патрульдік полиция взводы командирінің міндетін атқарушы полиция аға лейтенанты Дархан Танабаев қол астындағылардың қызмет атқаруын тексеру кезінде Талғар, Есік, Бәйдібек би автожолы бойында өздерімен бір бағытта келе жатқан «Газель» автокөлігінің шанағынан шыққан түтінді байқаған. Полиция қызметкерлері көлік құралын тоқтатып, қызметтік өрт сөндіргішті пайдаланып, өтіп бара жатқан жүргізушілердің көмегімен санаулы секундта жанып жатқан жалынның бетін қайтарды. Жүк көлігінің шанағында түрген ауылындағы тапсырыс берушіге арналған қағаздар мен тез тұтанатын қораптар бар екені белгілі болды. Көліктегі өрттің электр сымдарының қысқа тұйықталуынан болған анықталды. Жүргізуші көлігі мен жүгін аман алып қалған құтқарушыларына шұғыл әрі дер кезінде көмек көрсеткені үшін жүрекжарды алғысын білдірді. Есірткінің заңсыз айналымымен күресетін полицейлерде үздік нәтиже көрсетті. Бір топ жастың синтетикалық есірткі өнімдерінің саудасымен айналысатыны туралы жедел ақпаратты тексерген тәртіп сақшылары ақиқатын дәлелдеді. Заңсыз әрекетті әшкере қылған полицейлер бірнеше адамның қолына кісен тақты. Нәтижесінде 5 адамнан тұратын қылмыстық топ қолға түсті. Олардың барлығы Талдықорған қаласының 24 пен 28 жас аралығындағы тұрғындары болып шықты. Күдіктілердің бірінің пәтерін санкцияланған тінту барысында кейіннен сатуға дайындалған ішінде қоңыр түсті өсімдік тектес заты бар 250 түйір алынды. Сондай-ақ ақ түсті ұнтақ зат пен жасыл түсті өсімдік заты бар 2 полиэтилен пакет алынды. Барлық алынған заттар бойынша сараптама тағайындалды. Есірткі сатушылар өздерінің заңсыз өнімдерін Telegram арнасы арқылы интернет желісінде саудалап отырған. Алматы облысында отбасында бүлік шығарушы ер адам сақтаған 6 кг марихуана тәркіленді. Оқиға Текелі Мона қаласында тіркелді. Бірнеше күн бұрын полицияның кезекші бөліміне отбасылық жанжал туралы хабарлама келіп түскен. Көрсетілген мекенжай бойынша шақыртуға келген жедел тергеу тобы бұл үйде қарақшылық, ұрлық және кісі өлтіру деректері үшін 5 рет сотталған және жалпы алғанда 30 жылға жуық бас бостандығынан айыру орындарында болған адам тұратынын анықтап, отбасылық жанжалға қатысты материалды рәсімдеуге кіріскен. Тексеру барысында оның жатын бөлмесінен және үйдің ауласынан 10-ға жуық картон қараптар мен бір пластикалық ыдысқа толтырылған марихуана табылып тәркіленді. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексі 296-шы бабының 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Сот сараптамасының қорытындысына сәйкес зерттеуге ұсынылған өсімдік заты кептірілген марихуана болып шықты. Оның жалпы салмағы 6114 граммды құрады. Тәртіп сақшылары алдын алу жұмыстарын жүргізу үстінде уақыт талабына сәйкес әлеуметтік желіні кеңінен пайдалануда. Интернет желісінде онлайн эфирге полицейлермен қатар бірнеше мемлекеттік орган өкілдері мен үкіметтік емес ұйымдарда белсенді қатысты. Бұл жолы отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заңдарға түзетулер енгізу туралы заң жобасы талқыланды. Қазір бұл мәселе одан да өзекті болып отыр. Және өте мұқият болуды талап етеді. Өткен тікелей эфирде білім беру, ювеналды полиция және прокуратура өкілдері қатысты. Олар осы мәселеде заңдылықтың сақталуын қадағалайды. Статистика көрсеткенде жасөспірімдер тек қылмыс жасап қана қоймай, қылмыстық әрекеттердің объектісіне айналады. Әсіресе оларды жыныстық қудалау алаңдатып отыр. Мылтық көрсем төрлерден іліп қойған менің мазам кетеді күдікті ойдан. Алматы облысында мылтығын мойнына асқан, олжасын арқасын артқан браконьерлер тобы ұсталды.
14 қараша күні табиғат қорғау полицейлері Іле Алатау ұлттық паркінің орман шаруашылығы инспекторларымен бірлескен рейдінде Түрген шатқалында Еңбекші Қазақ ауданы Түрген кентінің 4 тұрғынын ұстады. Облыстық полицейлер таратқан ақпаратқа сәйкес ұсталған 30 бен 52 жас аралығындағы адамдардан қойғынғылы аңшы мылтығы мен олар заңсыз атып алған еліктің денесі тәркіленді. Іс бойынша тергеу жалғасуда. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 337-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. BMW маркалы автокөлігі арнайы тұраққа қойылды. Сотқа дейінгі тергеу кезінде іс бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды. Материалдық шығынның сомасы анықталуда. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.